Assalamu alaikum. Meni көрермен, сүйіп көретін көрермендерім. Мені қолдап, лайк басып, комментарий жазып жүргендеріңізге бәріңізге мың алғыс айтам. Алла разы болсын баршаңызға. Екі өмірінде бақытын тілеймін. Бала шағаларыңыздың қызығын көріп, бақытын көріп, әрдайым күліп ойнап шауып жүре беріңіздер. Рахмет сіздерге, Алла разы болсын баршаңызға. Енді мен сіздердің енді көңілдеріңіз тауып, әзілдеп, күліп ойнап, неғып жүрген. Енді паға қасыма паға бір-екі адам болмайынша, енді бір адам, енді екі-үш адам рөлін ойнап, неғылатын енді пақа адамдар неғынша көпші ұялып, неғып атыр енді түсуге. Енді адам табылғанша, Құдай қаласа енді түстеміз. Енді мен бұл жерде, бұл енді менің нем, жаңағы фазендам, мал қора-жағым. Үйде емес, мен қазір көбіне недемін, осы мал қора-жақтан, осы жақта түсіріп жүрмін, бәрін, вайнның бәрін, әзілдің бәрін. Мал қора-жақта жүрген себебім, алдын менде орыстарым бар еді, екі-үш орысым бар еді. Жұмысын істеп, малға қарап, неғып жүрген. Ол уақытта енді жұмыс істеп, анаяқта жүретін бұл кезде қолым тимей. Сөйтіп, оларға енді андай заң бар екен ғой, бала шағасында, короче, ана әке-шешелердің қолында еді ғой, сияқты оқып жатқан. Сөйтіп мектептен қайта-қайта тиісіп, неғыпты жаңағы балдарын әке-шешесінің қолында болмаса, короче, бүйірген неғымға болмайды деп. Және не детдомға бір жаққа өткізіп жібереміз, анау мынау деп неғылып қайта-қайта милициялары звондап, неғылып кетті оларға, қайта-қайта тыныштық бермей, әке-шешесі звондап ойбай, балдарыңды алып қояйын деп жатыр деп. Сонымен енді олар жаққа кетті, енді сол әке-шешесі неғылып жаққа енді қасында болайық деп. Бұл жақта қазір әзірге мал қарайтын адам жоқ, өзім қарап жүрмін. Осы малдарға адам болмаған екен, содан кейін осы мал қора жақта жүрмін қазір, бүйтіп айтқанда. Күні-түні осы жердеміз қазір пока. Енді анау бордақылар бар, нелер бар, жаншылқылар. Олардың да уақытымен жем-шөптерін беріп тұрмасаң, уақытымен уколдарын сап тұрмасаң, ол да болмайды мысалға. Сол үшін осы жерде басында болып жүрмесем, бәрі жайында қалады, мал қарамаған екен, неғылмаған екен. Сол осы жерде жүріп әзіл түсіріп, неғылып жүрген. Сіздер осының ішінде қолдап, лайк басып, комментарий жазып жүрген баршаңызға Алла разы болсын. Мың алғыс айтам. Тағы сіздерге осы рахметімді айту үшін түсіріп отырмын. Енді ішінде негатив жазатындар бар енді. Ештеме етпейді, түсінеміз оны енді. Ренжіс, не жоқ оған. Енді Алла бұйыртса жайлап сіздердің арқаларыңызды дамытып, неғып атсам, сіздердің көңілдеріңізді, нелеріңізді көтеруге, одан да қызықтыларын түсіруге, бұдан да жақсы басқа да видеолар түсіремін әлі. Құдай қаласа. Жайлап көктемге біраз балдар кино түсіреміз, неғыламыз деп отыр. Енді мынандай әзілдерге, нелерге түсуге ұялып отыр да ол жігіттер ше, бүйтіп айтқанда. Сол үшін қазір пока өзім түсіріп, өзім неғып жүрмін. Өзім екі-үш рөлде ойнап жүрмін, бүйтіп айтқанда. Сіздерге өстіп, түсіндіріп, жағдайды айтып қойын дегенім ғой. Рахмет сіздерге, Алла разы болсын. Қолдап, лайк басып, неғылып жүргендеріңізге рахмет. Одан кейін жаңағы YouTube каналыма тіркеліп қойсаңыздар, қазақша әндер мен нұр әзілдері деген қазір қысқартып қойдым шамалы. Өйткені ұзақ болып кетті аттары. Мен тағы бір айтып өтейін. Қазақша әндер мен нұр әзілдері деген болды. Сөйтіп не қылсаңыздар, шығады YouTube каналым, тіркеліп, лайк басып, қолдап жүрсеңіздер барсаңыз. Жайлап бұдан да қызықты видеолар түсіремін әлі. Алла бұйыртса, Алланың қалауымен, сіздердің қолдауларыңызбен. Рахмет сіздерге, Алла разы болсын. Баршаңызға сау саламат болыңыздар. Келесі кездескенше. Рахмет баршаңызға.